Алғыс айту күніне орай ұйымдастырылған іс-шаралардың тағы бірі Құрманғазы атындағы мәдениет сарайында өтті. Онда жергілікті өнерпаздар онлайн концерт өткізіп, көрермен көңілін әлеуметтік желі арқылы көтерді. Мерекелік сазды бағдарламаны әріптесім Қымбат Дайырқызы көріп қайтқан болатын, сюжетін көрейік. Мерекелік сазды кеш қазақтың ұлттық аспабымен сүйемелденген әндер тізбегінен басталды. Домбыраның құлағында ойнап құйқылжыта ән салған өнерпаздар экранның ар жағында отырған көрерменнің құлақ құрышын қандырған анық. Асыл өнердің алтын желісін үзбей сахна дүлділдері әсем әнмен тәтті күйді жалықтырмайтындай жалғады. Ал мың бұралған бишілер халық биін паш етіп сахна көркіне көрік қосты. Алғыс сөздің асыл аталған кешті Атырау қалалық мәдениет тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімі ұйымдастырған. Жыл сайын елеусіз қалмайтын мейрамның биылғы ерекшелігі оның онлайн форматта өтуі, дейді Құрманғазы атындағы мәдениет сарайының директоры Ғабит Қайрекешев. Алғыс айту күні барлық Қазақстандағы ұлттарды достыққа, ынтымақтастыққа, бірлікке шақыратын мереке. Елге, отанға, туған жерге, ата-анаға, дос бауырға құрметтеуге шақырат мереке болып табылады. Бүгінгі алғыс айту мерекесінің ерекшелігі қазіргі карантиндік шектеулерге сәйкес Атырау облыстық бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес онлайн режимде көрерменсіз өткізіліп жатыр. Бүгінгі күні Құрманғазы мәдениет сарайында және осы сарайға қарасты барлық ауылдық округтердегі мәдениет үйлері мен клубтарында алғыс айту мерекесі кеңінен өткізіліп жатыр. Алғыс айту күні қазақстандық патриотизмнің бірлік пен достықтың жарқын мерекесі. Алғыс айту қиын шақты иық тіресе бірге еңсеріп, қысқа мерзім ішінде тәуелсіз Қазақстанды құру жолында аянбай тер төккен елдегі әрбір азаматтың бір-біріне құрмет білдіретін күні. Қымбат Дайырқызы, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.